Біз дәстүрлі құндылық елінде өмір сүреміз. Біздің әрқайсымыз үшін ең қымбат бұл үй, отбасы, біздің балаларымыз. Өмір ырғағы жылдамдатылды. Отбасы жиі тек қана таңертеңгі таңғы аста және кешке теледидар алдында кездеседі. Жұмыстың, уайымның көптігінен біз өзімізге және жақындарымыздың денсаулығына үнемі тиісті назар аудара бермейміз. Қарапайым әлсіздік күрделі мәселеге әкелуі мүмкін. Біз Дамуметті әрбір отбасы үшін медицинаға жақын және қолжетімді болу үшін құрдық. Дәрігерлердің онлайн кеңесі, қабылдауға жазылу, дәрігерді үйге шақырту, анализдерді тексеру және басқалары. Бұл үшін тек қана смартфон мен ғаламтор қажет. Біз бір-бірімізге, ал Дамумед бізге қамқор болады. Дамумед, денсаулығыңызды басқарыңыз.